Үлкен жиналыста бір 40 ішінде. Иә, бірінші ондықта жақсы мектеп деп саналады, тәрбие жағынан, оқу жағынан да, барлық жағынан. Сол үшін мен апа ретінде, өзім образованный, өмір бақи гастрольдап жүрген, оперный театрда істеген, бәрін көрген адаммын. Сондықтан мен өзімнің мына мұғалімдеріме, Әлия Талғатовна басқарып жатқан, мен осы мектептің үш директорын көрдім. Енді Әлия Талғатовна келгелі өзгерістер көп, өзіңіздер де көріп жатсыздар. Сондықтан мен де алғысым шексіз, рахмет айтқым келеді. Мен балалар емес, мен өзім қуана қуана келемін, честно, осы мектепке. Қайтадан осы сіздермен оқығым келеді, жүргім келеді. Сондықтан сіздерге денсаулық, биік шыңдардан көріне беріңіздер. Ана Дария мұғаліміміз бар ғой біздің, знаменитый, осы атақты казаховед. Сол кісі: «Молодцы, девчонки, так держать, остальным подтягиваться». Біздің мектепте төмен деген мұғалім жоқ, бәрі керемет, бәрі. Рахмет. Барлықтарыңызға денсаулық, рахмет. Дария.